Сенің ағзаңды жақсы дамытады, денсаулығыңның нығаюына көмектеседі, бұлшық еттер мен сүйектерді нығайтады. Жаттығуларды орындаған кезде дұрыс және бір қалыпты дем алу керек. Әрбір жаттығудың алдында жарақаттанбау үшін 2-3 минут дененің құрысын жаз. Екпінді жүрумен қолдардың аршынды қозғалысынан бастайық. Мұрын арқылы тыныс аламыз, жеңіл жүгіруге өтеміз. Содан кейін қайта аяңдап жүріп, демімізді қалпына келтіреміз. Қолдарды жан-жақтан жоғары көтереміз, дем аламыз, жан-жақтан төмен түсіреміз, демімізді шығарамыз. Басты алға, артқа, оңға, солға иеміз. Одан кейін басты бір жаққа және басқа жаққа айнала қимылдатамыз. Иықты бөбешікке дейін тартылатындай жоғары көтереміз. Денемен оңға, кейін солға бұрылып, бұрылған жаққа қолдармен сермеп, жартылай жүрелеп отыру. Қолдарды жан-жақтан, алақандарды ішке қаратып жоғары көтереміз. Аяқты ұшымен артқа қарай жылжытамыз. Жақсылап бүгілеміз. Дененің құрысын жазған соң, негізгі кешенге кірісеміз. Иық белдеуіне арналған жаттығулар. Сол қолды жоғары көтереміз. Оң қолды артқа қарай жіберіп, аяқ ұшына тұрамыз. Кейін оң қолды алға көтереміз, сол қолды артқа қарай жіберіп, аяқ ұшына тұрамыз. Қолдың буынымен кейін шынтақ буынымен айналма қозғалыс жасаймыз. Қолдарды иыққа қойып, алға, және артқа айналма қимылдатамыз. Кеудені жерден көтереміз. Қолдарды жазып, дем аламыз, бүгіп, дем шығарамыз. Аяқтарға арналған жаттығулар. Тізелері бүгілген аяқтарды кезектеп көтереміз. Оң тізені сол шынтаққа, сол тізені оң шынтаққа. Оң аяқтың созылған сол қолдың саусақтарына, сол аяқтың созылған оң қолдың саусақтарына сермеулерді орындаймыз. Оң аяқ жаққа ұмтылып, денемен оң жаққа қарай, одан кейін сол аяқ жаққа ұмтылып, денемен сол жаққа қарай бұрыламыз. Оң аяқ жаққа ұмтылып, тізерлей отырамыз. Сол аяқ жаққа да солай жасаймыз. Қолдарды жан-жаққа көтереміз. Бір мезгілде сол аяқ жаққа алшақ ұмтыламыз. Басқа да жаққа солай қозғаламыз. Тізерлей отырғанда дем шығарамыз, жазылғанымызда дем аламыз. Екі аяқта секіреміз, тез шапшаңдықпен. Дем алуымыз бір қалыпты. Денеге арналған жаттығулар. Оң жаққа еңкей, қол жамбастың бүйір жағынан сүргектейді. Кейін сол жаққа еңкей. Денені аздап оң жаққа бұрып, оң аяққа еңкейеміз. Кейін жазылып, басқа жаққа да қайталаймыз. Еңкейгенде дем шығарамыз, жазылғанда дем аламыз. Қолдар шынтақ буындарында бүгілу. Артқа қарай ауытқимыз. Дем аламыз, кейін ақырын алға қарай толық дем шығаруға дейін еңкейіп, қолдармен аяқ ұштарына жанасамыз. Бастапқы қалыпқа қайтамыз. Бастапқы қалыпқа қайтамыз. Аяқтарды жоғары көтеріп, бас артына түсіреміз. Аяқ ұштарын еденге тигізуге тырысамыз. Баяу немесе орташа шапшаңдықпен. Жатқан қалпында дем аламыз, аяқтарды бас артына түсіргенде дем шығарамыз.